Аластанада әкелі балалы Матаевтарға қатысты аты шулы сот отырысы басталды. Бүгін прокурорлар сотталушыларға тағылған әр айыпты тізіп айтып берді. Алайда құжатты дәлел емес долбарға толы деп сынаған Сейтқазы Матаев заң сақшыларының қызметіне де көңілі толмайтын болып шықты. Әкелі балалы Матаев тәрісіндегі бұл қос прокурор бүгін 3 сағат бойы тізе бүкпеді. Жақтары талғанша айыптау актісін оқыған заң сақшылары құжатты парақтап біттігі ау деген сол еді. Сейтқазы Матаев мемлекеттік айыптаушыларға бас салды. Сөйтсек 164 беттен тұратын айыптау актісінің прокурор 2 сағатта небәрі 46 бетін оқыпты. Бас журналист түгін қалдырмай тауысып оқуды талап етті. Зачем вы перескакиваете? Здесь же люди сидят. Журналисты в том зале сидят. Полностью зачитайте свое обвинение. Мы с ним не согласны. Адвокатта айыптау актісінде бірде-бір дәлелді сөздің жоқтығын айтады. Жорамал мен долбарға толы құжатқа жауабымыз дайын деп отыр. Ал прокурорларды түске дейін тік тұрғызған Матаевтың талабын қорғаушы заңды дейді. Сегодня ничего такого из ряда вон не произошло, о том, что мы попросили зачитать полностью обвинительный акт. Я думаю, что здесь никаких нарушений нет. Наоборот, только право каждого знать, в чем он обвиняется. Ал Матаевқа тағылған айып аз емес. Сергей бойынша 2011 жылы беделін пайдаланып, Қазақтелеком компаниясының жарнамасынан 143 миллион тенгені қалтасына басты. Ақпарат комитеті өткізген тендерлерде ұлы басқаратын Қастаг агенттігін ұтқызып, 169 миллион тенгені тағы жымқырды. Осылай жалғаса беретін айыптаулардың барлығын тыңдаған Сейтқазы Матаевтың кенеттен бас айналып, қан қысымы тағы көтеріліп кетті. Журналист залдан жедел ауруханаға жеткізілді. Я могу сказать, что все нормально. Значит, следствие что-то очень активно и не очень убедительно подогнало под свою версию для того, чтобы сделать Сейтқазы Матаева преступником. Матаев тәрісіне қатысты басты сот отырысы басталған күні ұлттық баспасөз клубының сүрілуі де басталып кетті. Ал Матаевқа қатысты айыптаулар дәлелденсе, журналист 12 жылға сотталуы мүмкін. Әлия Шымбаужан, Нарымбетов, Лаура Жанғабылова, Информбюро, Астана.